Действительно ғой, братан. Брат, біз Конор Макгрегор ше, виски ше, жаңағы шоумен дейміз ғой. Ютубта ақтарып, жаңағы Гуглдан қарадым ғой. Действительно еңбек қой ана кісі. Бойларын, қиналған кездерін көрдім. Действительно мықты, мықты. Біз қазақтар бар ғой. Действительно мықты екенбіз ғой. Мықтымыз. Мысалы, орыстарға қарағанда қайда мықтымыз да? Мысалы, бізде қазақша күрес деген бар да, орыстарда орысша күрес деген жоқ қой, иә? Жоқ қой. Қазақтар мықтымыз. Мысалы, Мерс бар ғой. Действительно машина ғой Мерс. Машина ғой, братан. Талай танысымда Мерс болды да, братан. Біреуінің бұзылып үйде жатыр деген көрген жоқпын ғой. Жолда қалдырмайды ғой. Мерс действительно машина ғой. Действительно біздікі дұрыс емес қой. Бір қызбен жүріп-жүріп, тағы бір қызбен сөйлесіп жүреміз. Дұрыс емес қой біздікі. Қате ғой мынауымыз ше. Действительно ондай балдар көп қой еще. Қасқыр бар ғой, братан. Действительно мықты екен ғой. Арыстаннан мықты екен ғой. Қасқыр слабый болса циркте жүрмей ма? Жүрген жоқ, көрдің бе, братан? Мықты, мықты. Бағындыру қиын да оны. Негізі характер ғой ұстап тұрған қасқырды. Қасқыр характер. Көт тырысып қала беретін досым. Кеше звондап сол жұмыста қойым просто. Ештеңе. Айтса енді. Просто звондаған кезде адам алу керек. Айтшы енді қазір. Ұмытып қалдым. Біле. Бүгін кеше айтқандай саунаға барамыз ғой. Жоқ, рады, біз балдар фифаға баратын болдық қой. Иә, иә. 22 шықты ғой. Онда бара беріңдер, мен өзім саунаға бара саламын. Жүрсе бізбен. Саунаға барамыз дедік қой. Өзім бара беремін, бара беремін. В общем, алдында Асқар екеуміз компқа барамыз, короче. Қайсысы ана, брат, шатасып кететін қыз ба? Айтсай өзің. Айта бер, айта бер. Просто сол ма деп мен. Өзің айт, пизду. Айдостар келіп тұр, ана, кетіп баратын. Сиям ба мен? Негізі салон толып тұр, но сисуға болады, жүрсей. Жоқ, бара беріңдер, бар. Жүрсей, сиясың кішкене. Жоқ, бара беріңдер мен. Таксимен бара саламын аттарына. Короче, кеше бір қызбен танысам ғой. Қазір жазып қойшы, күте тұршы. Аха, айта бер. Болды, қызық емес ол. Айтса, жазып болдым просто. Айнақ дұрыс. Қыздарға тренер боламын ау. Егер де мен тренер болсам. Түзел, төктір, оңға бұрыл. Оңға бұрса, оңға, оң қолмен бұрылса былай. Ай, оң қол жоқ қой. Оң аяқпен бұрыл, оң аяқпен былай. Оң аяғы да жоқ қой. Мынау барма өзі. Гол болады жігіттер. Айыру керек. Сен баратаға тұрасың, сен де баратаға тұрасың. Сен де баратаға тұрасың. Үшеуміз барата тұрамыз. Главный гол жібермесек болды. Давай вперед, аруақ, блядь. Допты әкеле, допты әке, әке. Әкесе, әке. Әке. Әкесе. Әке. Әке, сіз нәуіш, әке. Нормально, нормально, жақсы ойнап жатсыздар, нормально. Сөйтіп, тура сөйтіп ойнаңдаршы, тура осы, тура осы ойнаңдар, нормально. Әдемі. Айна қуанбас, 7-0 ұтылып жатыр қой. Зато ана аяқ победа алғанмын ғой мен. 300 мың теңге тіккенмін ғой. Нормально, жігіттер. Давай, давай, давай. Бүгін ұтыласыңдар, короче. Не үшін ай? Сатып жібердім ойынды. Алдыңғы ойында сатып жібердік қой. Зато айлықтарым жүріп жатыр ғой, дұрыс па? Тебетін кезде түзу тебіңдер кәдімгі. Аяқтарына баратан не жүрің ғой, соған қарап бүйтіп туралап тепсеңдерші мына қар. Бүйтіп. Қаш. Қаш. Менде қара-қара көзілдірік бар.